Бүгінгі таңда білім беру саласында жеке тұлғаны дамыту бағытында оқыту мазмұнының құрылымына жаңаша қарауды талап етеді. Сабақта әр студентті көшбасшылыққа, креативтілікке, сыни тұрғыдан ойлауға шабыттандыру басты шарт. Шет тілі оқытушының алдына қойған мақсаты оқушыларды шет тілінде сөйлету болса, алдында тұрған міндеттің бірі ең тиімді әдісті қолдану болып табылады. Саралай келе, тілді коммуникативті оқыту әдісін негізге алдық. Коммуникативті оқыту әдісі бойынша оқытудың мақсаты сөйлесу және сөйлету. Мақсат айқын, бірақ біздің көкейімізде түрлі сұрақтар орын алды. Осы уақытқа дейін тіл оқытудың түрлі әдіс тәсілдері қолданылып келгенімен, ол тіл үйретудің басты мақсатына жеткізе алды ма? Оқытушылар тіл үйретуде коммуникативті оқыту әдісін пайдалана тұра, оларға басты мақсатқа жетуге жол ашты ма? Коммуникативті тіл оқыту әдісін тиімді пайдалана алды ма? Яғни, оқушыларымыз шын мәнінде шет тілінде еркін сөйлеп кете алды ма? Осы сан сұраққа жауап іздеу барысында аталған мақсатқа жетудің тиімді бір жолына тәжірибемізде көз жеткіздік. Біздер АПЕК Петротехник жоғары колледжінің қабырғасында сабақ үрдісінде ең белсенді әдіс-тәсілдердің бірі рөлдік ойындарды жүйелі түрде пайдалану арқылы қол жеткіздік. Рөлдік ойын сауатты сөйлеу, тыңдау, түсіну деңгейлерін жоғарылататын оқушыларды шет тілінде сөйлету құралы. Себебі мұндай ойындар оқушының ой өрісін дамытып қана қоймай, сабақты жандандырып, пәнге деген қызығушылығын арттыра түсіреді. Рөлдік ойындар белгілі бір талап тілектерге жауап беруге тиіс. Ойындарды мұғалім кез келген сөйлеу сабағында әртүрлі деңгейде жұппен, кіші және үлкен топтармен ұйымдастырып өткізе алады. Ойынның сабақ барысындағы басты мақсаты – білім беруді ойынмен ұштастыру. Оқушының ойынға белсенді түрде қатысуы оның ұжымдағы басқа да әрекеттерін айқындайды. Ойын бір қарағанда қарапайым құбылысыне әрекет сияқты болғанымен, ол ұжымдық әрекет. Оны тиімді қолдана білген ұстаз өз шәкірттеріне білім, тәрбие беруде табысқа жетеді. Осы орайда біз рөлдік ойындарды қолдану арқылы шет тілін оқытудың басты мақсатына жету тәжірибемізбен бөліскіміз келеді. Ол үшін Экспресс Паблишинг баспасынан шыққан 11-ші сыныптың гуманитарлық бағытта оқытатын аспект кітабының Юнит 1-ді сөйлеу сабағына жоспарланған сабақты ұсынамыз. Speaking Topic Making Contact Pre-task – алдын ала дайындық кезеңі. Бұл бөлімде мұғалім оқушыларды тақырыппен таныстырады және тапсырманы орындауда не істейтіні туралы нұсқаулар береді. Тақырыпты таныстыру – алдын ала білімді белсендіру, миға шабуыл, көрнекі құралдар, ойындар, талқылау, сөздік жаттығулары, оқу, аудио немесе бейне жазба арқылы берілуі мүмкін. Оқушылардың тапсырманы жақсы және дұрыс орындап шығулары үшін және олардың еркін сөйлеуіне жол ашу үшін мұғалім сабақ басында, яғни притаск бөлімінде оқушыларды шағын топта үлестірмелі тапсырманы ақылдасу арқылы дайындап алуда. Сонымен қатар оқушылардың өздерінің де жауаптары мен ойларын қосуды сұрауда. Таск – негізгі бөлім. Бұл бөлімде мұғалім тапсырманы орындау бойынша нақты нұсқаулар береді. Мақсатты функционалдық тілді анықтап алады және материалдарға қатысты кез келген лексиканы немесе сұрақтарды түсіндіреді. Оқушылар тапсырманы өздерінің сөздік қорларын, дыбыстарды, белгілерді немесе түрлі қимылдарды пайдалана отырып, жұпта немесе топта орындайды, ал мұғалім тапсырманың орындалуын қашықтықтан бақылайды. Бұл кезеңдегі мұғалімнің рөлі оқушылардың қателерін дұрыстау емес, керісінше оларды бақылау, қолдау және ынталандыру болып табылады. Дәлдікке емес, мағыналы қарым-қатынасқа, еркін сөйлеуге және сенімділікті арттыруға назар аударылады. Оқушылар айтқысы немесе жазғысы келетін нәрсені сызып, қайталап дайындалады. Report Planning – соңғы жоспарлау. Бұл кезеңде мұғалім тапсырманың орындалу барысын тереңірек талдау үшін тақтаға бірнеше сұрақтар жазады. Оқушылар бүкіл сыныпқа ақпаратты қалай ұсыну керектігін талқылайды, жоспарлайды және талқыланған мәселелер туралы сұрақтарға жауап дайындайды. Қажет болған жағдайда мұғалім көмектеседі және есеп беру кезеңінде қарастырылатын мүмкіндіктерге қатысты жазбалар жасайды. Task Reporting – есеп беру, тапсырманы орындау. Есеп беру бөлімінде 2 немесе 3 топ рөлдік ойындарын сынып алдында көрсетеді және соңғы жоспарлау кезеңінде берілген сұрақтарға жауап береді. I'm from Kazakhstan. I'm Angel. Are we in the same class?
Yes. Excuse me, Namaste. Hello. Sir, I don't understand. Do you speak in English? Oh yeah, for sure. I can speak in English. So where are you from? Oh, you know India? I'm from India. Yes, from Mumbai. I know India. Mumbai is a bustling city. There are lots of foods with species in the corner. You can taste them when you come to India. Ah, so I think you are a new LLS grad student. Yes. So we're classmates. Oh, really? Yes. Then we have the same classroom, yes? Yes. Oh, I really like your clothing. Thank you. It's a Kazakh traditional jacket called... it's a Kazakh traditional jacket. And I see, like, you have the same jewelry as me, like necklace. Oh, yes, but you're wearing your necklace on your neck. But I'm wearing my necklace on my head. And why? Because it's more beautiful. I think it's called Bob. This is so tasty. Yes, it is a kima. Thank you. Oh, good chair. Hi there, can I have lunch with you? Yes, of course. Of course. Thank you. So, guys, you are a new student, right? Yes. I'm in NAS and I'm from Kazakhstan. What about you? Hi, my name is Linda. Hi, my name is Kyle. Hello, I'm Mia. Do you have any plans for the future? Are you going to stay here or now? I guess I'm not going to stay here because I came to Kazakhstan by program Flex to form one academic year. I came here because of the work of my parents, and I don't know, will I stay here or will I go home? Can you recommend some places to visit? Yes, of course. I would like to recommend Burabay. It's located near our capital city, Astana. Рольдық ойын аяқталғаннан кейін топ мүшелерінің бірнеше көрермендерден, содан соң мұғалімнен кері байланыс алуға мүмкіндіктері бар. Кері байланыс көрсетілген жұмыс аясында ауызша, сыпайы, формативті және кәсіби деңгейде болуы керек. Бұл бөлім топ мүшелерінің жұмыстарына бірнеше көрермендердің, содан кейін мұғалімнің ауызша сыпайы, нақты формативті, кәсіби деңгейде кері байланыс беруімен аяқталады. Language Analysis – тілдік талдау. Бұл кезең оқушыларға өз жұмыстарын ағылшын тілі ана тілі болып есептелетін еркін сөйлеушінің ұқсас жұмысымен салыстыруға мүмкіндік береді. Екі нұсқаны салыстыру оқушыларға өз қателерінен сабақ алуға, белгілі бір тілдік немесе грамматикалық ереже бағыттарында көбірек жұмыс жүргізуге мүмкіндік береді. Ағылшын тілін екінші шет тілі ретінде оқыту әдістемесінде рольдік ойындар өзінің жаңашылдығы мен әралуандылығымен оқушыларды қызықтырып, жігерлендіретін бірден-бір тәсіл. Біздің тәжірибемізде бұл тәсіл белсенді және нәтижелі түрде қолданылып келе жатыр. Және де тіл үйренушілердің сөйлеу дағдыларын дамытуда ерекше нәтиже көрсетуге өз үлесін қосып отыр. Рольдік ойындардың бірқатар артықшылықтарын көрсетілген сабақтан айқын көруге болады. Біріншіден, бұрын өтілген материалды тәжірибеде қолдануға және пассивті лексиканы оятуға болады. Екіншіден, оқушылар тілді құлақпен қабылдауы жеңілдейді. Үшіншіден, өздерінің олқылықтарын көру арқылы қай бағытта жұмыс істеу керектігін және оның не үшін қажет екенін жақсы түсіне бастайды. Соңғы және маңызды бағыттылық – бұл тапсырмалар бір-бірімен қарым-қатынас жасауға, проблемалар мен тапсырмаларды шешуге бағытталған, яғни бірлесіп жұмыс істеуге үйретеді. Бірлесіп жұмыс жасау арқылы жұппен, үлкен немесе кіші топта, ұжымда және қоғамда өзін өзін ұстау мәдениеттілігі мен әдебіне, толеранттылық сияқты тұлғалық құндылықтарды бойларына сіңіре отырып, өзгенің мәдениетіне, көзқарасына, таңдауына және тұлғалық ерекшеліктеріне құрметпен қарау дағдыларын дамытады. Сонымен қатар, осы тұста тарих, география, елтану сияқты пәндер мен пәнаралық байланысы орнығады. Оған қоса, басқа елдер мен ұлттардың тарихын, мәдениетін, өмір салтының ерекшеліктерін білуге де жол ашады. Қазіргі кезде халықаралық қатынас тілі болып табылатын ағылшын тілін білу және ол тілде сөйлеу арқылы біз ұрпағымызды басқа ел мәдениетін үйренуге, ел арасында ынтымақтастықты, бірлікті, татуластықты нығайтуға ықпал етеміз.